Ассалаумағалейкум, құрметті G-Service мобильді қосымшасының қолданушылары. Мен бүгін сіздерді G-Service мобильді қосымшасындағы логистика бөлімімен таныстыратын боламын. Сіз ауыр жүктер мен арнайы техникаларды бір жерден екінші жерге оңай әрі тез жеткізе аласыз. Ол үшін сіз G-Service мобильді қосымшасына кіріп, логистика бөліміне өтіп, менің батырмасын басып, енгізу пәрменіне кіріп, керекті жүк көлігін таңдайсыз. Өзіңізге керекті уақытты таңдап, жүктің салмағын, көлемін, атауын, жүкті қай бөлікке тиеу керектігін таңдайсыз. Жүк тиеу және түсіру мекен жайын таңдайсыз. Төлем түрін өз қалауыңызша таңдай аласыз. Соңында жасау пәрменін басқан кезде сіздің тапсырысыңыз қабылданады. Сізге сәттілік.